Kımbat telekörmenler, biz bağlarımızda ərmen qaray jalgastıramız. Bizdің studiyamızda keref jetken memanımızda bar. Bugün bize qonaqta Bauırjan Жұмабеков, Өскемен қалалық орталық мешітінің бас имамы. Студиямызға қош келдіңіз. Таңғы көңіліңіз қалай? Жақсы, керемет. Енді жаңа біздің студия сыртында да естіп отырған боласыз. Біздің бүгінгі бағдарламаның тақырыбы жалпы адамның өмірде өз орнын табуы, яғни алға мақсат қоя білуі. Сол жөнінде дін тұрғысынан не дейді, соны айтып кетсеңіз. Жалпы Алла Тағала бұл жер бетіндегі керемет жаратылған жаратылыс, сол ең бірінші адам ғой. Алла Тағала осы жер бетіндегі адамнан асқан үлкен бір керемет жаратылыс жоқ. Иә. Сондықтан адамға Алла Тағала жер бетінде халиф қып дейді, жаңағы үлкен басшы қып бүкіл осы әлемді, бүкіл жер бетіндегі бүкіл нәрсені, барлық адамға қызмет ету үшін Алла Тағала осылай жаратқызып қойған адам баласын. Енді сол адам баласы дүниеге келгеннен кейін әлбетте сол өзінің орнын бұл дүниеде өзінің таба білуі керек. Өйткені Алла Тағала адам баласына ақыл берген, нәпсі берген. Біз барлық нәрседен артық тұратын дүниеміз бұл біздің ақылымызда, нәпсімізде. Кез келген адам баласы сол ақылын жігерлендіріп, өзінің нәпсісіне ие болып, өмірде дұрыс бағытын, бағдарын дұрыстап, соған қарап жүретін болса, Алла Тағала екі дүниеде ол пендені істейді, бақытты алады. Бақытқа жеткізеді. Сондықтан екі дүниеде бақытты болу үшін адам баласы осы Құдайдың әмірін орындап, өзінің ата-анасының үйретіп кеткен нәрселерін дұрыс өмірінде іске асырып, ата-анасына ұқсап бағып, бұл өмірде бір өзінің қандай да бір тұлғаларға, жақсы бір тұлғаларға соның артынан еруге, солардың айтқанымен жүруге сондай бір ниет қоятын болса, иншалла ол адам екі дүниеде жақсылыққа жеткізеді, екі дүниеде бақытты болады ол адам. Енді бұл тұрғыда мысалы үшін мамандық таңдауға да тікелей байланысты, иә? Көп жағдайда мысалы үшін ата аналар қарсы болып жатады белгілі бір мамандық таңдауға, бірақ та жан қалауы ол баланың басқа мамандықты қалап тұр. Осындай жағдайда қандай шешім қабылдаған дұрыс? Енді жас болғаннан кейін жастардың көбінесе өздерінің өмірде көптеген нәрсені білмеуі мүмкін, бірақ оның ата анасы оны алдын ала болжап, сол баласына сен мына нәрсені қаласаң, осы мамандықты қаласаң жақсы болады, бұл жаңағы өмірде керек, сен адамдарға да пайдаң тиеді, қоғамға да пайдаң тиеді, жақсы мамандық деп өз ата анасы көбінесе жол көрсетеді баласына. Соны құлақ асып тыңдаған да дұрыс. Ал енді кейбір уақыттарда жоқ, оған тыңдамай өзінің қалауымен жүріп жататын болса, ол да енді кейбір балалар сол таңдаған мамандығы бойынша оғанмен де жаңағыдай іске асырып жатады, өзінің мамандығы бойынша жетістікке жетіп жатады. Сондықтан ата анасын да тыңдаған дұрыс. Кей уақытта өзінің де несімен ақылдасып сол ата анасына түсіндіріп, мен осы мамандықты таңдасам осындай жақсы бір маман иесі боламын, осындайға арманым бар, осындайға қол жеткіземін деген сияқты өзінің ата анасына түсіндірсе, мүмкін ата анасымен екеуі екі жақтап соны түсініп, мүмкін баласы сол жаңағы бірге қол жеткізуі мүмкін сол нәрсе. Яғни екі тарапты да тыңдап, ортақ мәмілеге келе білу керек. Енді осы тұста жаңағы мақсатқа жету үшін дұға тілеу деп айтып жатамыз, иә? Сол қаншалықты дұрыс, қалай істеу керек? Дұға тілеу деген енді Құдай Тағаладан әлбетте адам баласы күні түні жүргенде біз жаңа айтамыз ғой, Құдайдан тілеп жүруіміз керек. Бізде алда не күтіп тұрғанымызды ешкім білмейді адам баласы. Бүгін қазір бір сағаттан кейін, бір минуттан кейін не болатынын біз ешкім білмейді. Сондықтан алдағы болатын нәрселерімізге соған әрекет жасауымыз керек бірінші. Бұл енді адам болғаннан кейін ең бірінші Алла Тағала өзінің адамның процестік дамуын өз кезең кезеңімен жаратқан. Біз кішкентай нәресте боламыз, одан кейін өсеміз, ер жетеміз, мектеп қабырғасында боламыз. Ең сол уақыттарда ең бірінші нәрсе сол мектеп қабырғасында жүрген кезде бала өзінің негізін дейді, фундаментін дұрыс қалау керек. Фундаментін дұрыс қалау. Кез келген ғимарат салған кезде ең бірінші оның негізі астында фундаменті мықты болса, ол берік болады. Егер фундаменті нашар болатын болса, ол ғимарат ертеңгісін қирап қалуы мүмкін. Сол секілді баланың мынау сол бала кезіндегі берілген Алла Тағаланың сол мүмкіншілігі оған қайтып келе алмайды ғой. Иә. Бұл жастық шақ, сол қартайғаннан кейін қайтып орнына келмейді ғой. Бір ақ рет беріледі. Иә, бір ақ рет беріледі. Сол кезде мынау жаңағы Абай атамыздың да жаңағы сөздері бар ғой. Ғылым таппай мақтанба, құмарланып шаттанба,
5 нәрсеге асык бол, 5 нәрседен қашық бол. Адам болам десеңіз, өсек, өтірік, ерішек, бекер, мал шашпақ деп жаңа 5 нәрсені Абай атамыз тізіп-тізіп айтып кеткен. Осы 5 нәрсені жалпы кішкентай кезінде осы балалар мектеп қабырғасында жүрген кезде осы нәрселерден қашық болып өзін дұрыс жолға қарай бағыттау керек. Білім алу керек қазіргі уақытта. Жақсы білім алса, ол ертең мықты азамат болады, еліне, жеріне пайдасы тиеді. Сонымен қоса өзінің ата-анасы да сонымен бірге не істейді, қуанатын болады. Мен балам осында жақсы жетістікке жетті деген сияқты. Қоғамға үлестер, яғни бір тұлға болып қалыптасу. Сол жаңағы әрекет, бірінші осы әрекет, сол әрекеттен кейін бар оның нәтижесін біз Құдайдан тілейміз, дұға қып. Яғни Алла Тағаладан әр уақытта осы істеген ісімнің жақсылығын көрсет, жемісін бер деп Құдайдан тілеп отырамыз. Ал енді әрекеттенбесе құр тілей бергеннен ол да еш пайдасы болмайды. Кез келгенде әрекетке берекет дейді, сондықтан да әрбір істің қайыры бар. Қайыры бар, иә. Енді осы тұста бір қоғамда резонанс дейміз ғой, пікірталас тудырып жатқан бір сұрақтарды қойсам сізге, біздің көрермендер тарапынан да келіп түскен екен. Енді көпшілік жалпы енді бір дұға тілегенде біреулер әмин деп жатады, біреулер әумин деп жатады. Яғни жіңішкерті белгісімен айтып жатса, біреулер оны қазақшаландырып айтып жатады. Сол қалай айтқан дұрыс? Енді жалпы мынау араб тілінде әмин деп қолданылады. Бұл дұға Фатиха сүресінен кейін айтылатын әмин. Біз осы жасаған дұғаларымызды я Алла қабыл ет, жақсылық бер деген сондай бір мағынаны білдіреді әмин деген сөз. Ал енді оны қазақ әумин деп айта береді, онда тұрған ешнәрсе жоқ. Әумин деп айтса да болады, әмин деп айтса да болады. Яғни бір Құдайдан бір тілек тілеу деген сөз ғой бұл. Оның кейбіреу кісі мысалы қазақ тілінде көпше жаңа мынау жазылған әдебиеттерде әумин деп де жазылып жатады. Сондықтан ол бір ешқандай бір кедергілігі жоқ екеуін айтса да. Негізгі негізіндегі ниетіміз сол жаңа Құдайға деген дұғамыз қабыл болсын деген мақсатта айтылатын сөз ғой. Сонымен қатар қазір енді машалла, иншалла, субханалла деп айтып жатамыз, иә. Енді ол жалпы дін мен сонымен қатар салт дәстүр екеуі астаса білу керек деп айтамыз ғой. Оның қазақша айтқанда Құдай қаласа, шүкір, бұйырса деп айтып жатамыз. Соны ара жігін ажыратып берсеңіз қалай қолданған дұрыс? Енді бұл араб тіліндегі жаңағы сөздер, бұның қазақша балама сөздері де бар. Егер адам оны жаңағы арабшасын толық мағынасын түсінбейтін болса, сол жаңағы қазақша дұғаларын жаңағы Аллаға шүкір деген ең жақсы қазақта қолданатын сөздер. Кез келген нәрсеге біз не істейміз? Аллаға шүкір. Алла Тағала біздің дұғамызды қабыл ет. Алла Тағала естуші, білуші, көруші, біздің жүрегіміздегі, ойымыздағы барлық нәрсені білуші. Сондықтан Алла Тағала көркем адам баласын жаратушы болғандықтан осы қазақтың әдебиетіндегі сөздерді қолдансақ, бұл өте жақсы. Оны кез келген адам түсінеді. Сонан кейін бұл дұғаны жасаған кезде кез келген адам мысалы арабша дұғаларды білмеуі мүмкін. Иә. Кітапта жазылған, иә, арабша, оны арабша оқу керек, арабша түсіну керек деген сияқты. Ал енді оны қазақ тілінде жазылған, өзінің ана тілінде жазылған сол нәрсені Құдай Тағаладан шын жүрегімен Құдайдан тілейтін болса, сол дұға болып есептелінеді. Яғни адамның жүрегінен шыққан сөз, шын ықыласпен шыққан сөз, тілек сол дұға болып есептелінеді. Кез келген адам Құдайдан өзін қазақша ана тілінде сол тілей берсе болады. Өйткені Алла Тағала мұқтаж емес, ол кез келген тілде түсінеді, біледі. Яғни өйткені Алла Тағала адам баласын жер бетіне жаратқан кезде мен адамдарды ұлттарға, ұлыстарға бөліп жараттым дейді. Яғни жер бетінде бір ақ ұлт емес, қанша 130-дан астам ұлт бар, иә, соның барлығы өз тілінде, өз салт дәстүрінде Алла Тағаладан, Құдай Тағаладан жалбарынады, соған қосылып жатады. Яғни солай істесе болады. Ал енді намаз мәселесінде, жаңағы намаз, құлшылық мәселесінде ол жаңағы өзінің араб тіліндегі жаңағы Фатиха сүресі, Бақала сүресі, соларды оқу арқылы оған құлшылық жасаймыз. Енді ол жерде ол жаңағы құлшылық бөлек, мына жерде дұға, тілек деген нәрсе бөлек. Енді мысалы үшін ауызашар дегенді біреулер ауызашар десе, біреу ифтар деп жатады, иә. Дәл сол сияқты мысалы үшін харам, халал дегенді оның қазақша баламасы бар, адал, арам деген, иә. Яғни көпшілік ортада қолданғанда қазақшасын өзіміздің ана тілімізде айтқан абзалырақ. Солай ғой? Иә, дұрыс айтасыз, иә. Бұны енді көпшілікті өзіміздің қазақ тілінің қазіргі уақытта көпшілігі өзі қазақ тілін
негизинде де дурус сөйлөй албайбыз го. Сондуктан көпчүлүгү мына балга ифтар деп ауыз ашарды, ифтар деп арабша айтып жатат. Мисалы, бир өзүн жаңагы мына түсүнбөөчүлүгүнөн ба сондай сол маселелер де болуу мүмкүн. Сондуктан мен жаңадан жогоруда айтып атырмын го, кез келген адам өзүнүн ана тилинде көркөм түрдө сөйлөп үйрөнүүбүз керек. Өйткөнү биз өзүбүздүн ана тилинде сөйлөмөсөк, биз сөйлөмөсөк ким сөйлөйт? Ya bu koğamda bizim tilimiz özümüzge kerek. Sonra onu kazır her nerseyi kırgızıp tilimizde bulğay beretin bolsaq ol da dürüst emes. Jañağı endi bul dini şariat tırısından bolğan kezde bu jerde her nerseyi aralastırıp jañağı kez kelgen nerselerde adamlar onun jañağı aytıp atqan nerseni tüsünbey qalı mümkün de. Sol üçin özümüzün tüsünükti tilde söylesek öte keremet qoy. Ol mesele sol bir ara tül bir sözün aytqan kezde sizdin Kudayga degen sezimiñiz bilinip kalmaydı. Negizgi adam balasının Kudayga degen takvalığı, jüreğindeki mıkta imanı Kudayga jeti. Niyetinde. Niyetinde, jüreğinde. Sonuçta ol sizdin söylegen söz emes, kez kelgen adam sözünde emes, onun iş hareketinde, jüreğindeki takvalığında. Takvalığında bol. Sonuçta özümüzün tilde, körkem tilde duğamız jazsak, kanday keremet körkem tilde söylesek, көркөм тилинде жеткизсек кандай жакшы. Ону бир адам түшүнбөйтүн бир тилде айтатын болсо, ал эмне айтып атыр деп ойлоп да калмакмын. Ал эле диний адамдардын мисалы диний терминде айтып сөйлөгө ал дурус нерсе. Кез келген нерседе жанагы өзүнүн ар бир мааманы сөйлөйт ал дурус. Окуйт. Ал жок дегенде бир жерге барып бир 2 жылын окуп дурус деп соо кичкене түшүнөт сол сөздүн маанасын түшүнөт. Ал кээ бир адам аны түшүнбөй мүмкүн. Сонун катар келеси бир дүйнө мүшө жас маселеси. Бул жөнүндө энди көпчүлүк шатасып жатат. Мисалы үчүн мүшө жас ар бир 12 жыл сайын келип отурат деп айтабыз, э? Кээ бирөөлөр мисалы үчүн 12 жаста мүшө жаска кирип 13 жаста чыгат деп жатса, бирөөлөр 13 жаста кирип 14 жаста чыгат дейт. Осуну калай санаган дурус, сонун түшүндүрүп берсеңиз. Бул энди мүшө жас деген жаңа мен айттым, Алла Тааланын өзүнүн адам баласын жараткан кездеги өзүнүн дамуунда, кезең-кезеңинде дамуунда бир хикмет бар. Анамыздын курсагында 9 ай болдук, мына дүйнөнүн эсигин ачтык. Дүйнө эсигин ачкандан кийин 7 жаш жаңага кичкене сөйлөйтүн жашка келебиз, отуратын жашка келебиз, эңбектейтин, жүрөтүн жашка келебиз. Сонун жаңага 7 жашка келгенде уже оң солумузду карап үйрөнө баштайбыз. Мынау нерсе деп жаңа бала эмне истейт, үйрөнө баштайт, өмүргө аракет эте баштайт. Сол жаңа 13 жашта бурун казак отау иеси деп айткан, э? 13 жашта отау иеси деген бурун казак баласын эртерээк сол тарбиелеген, эртерээк ер жеткизген Абай атабыздын өзү 13 жашында эл башкарган, медресени окугандан кийин барып, аны акеси апарып, жана болуш кылып, бий кылып, бүкүл халыкка жанагындай ак менен караны айтатын, адилдикти айтатын. Элисин араластырган. Э, элисин араластырган, э? Сондуктан ол жанагы адам баласын 13 жашта бир сондай бир деңгээлге жетет. 13 жаш менен эсептейбиз, 13 жаштан ары кошула берет. Бул энди бул шариатта бир керемет бир коюлган бир нерсе жок, жанагындай бир заңдылык жок, эреже жок. Жалпы бул казак атабабыбыздын бир салт дастүрүнөн калган дүйнө. 13 жашта бирок чыгат, э, мүшөлдөн? 13 жашында чыгат, 13 жашында чыгат. Содон ары карай тагы да кошула берет. Яны бул деген неси? Бул жанагы ар бир 13 жылдын ичинде адам өзүнүн бир жетиштигине жетип отуруу керек, дамып отуруу керек. Сол жаңа жетиштиктеринде алдыга умтулуп отуруу керек. Адам баласынын да адамдар айтат бир үлкөн кишилер айткан экен. Адам баласынын негизги максаты бул агыс менен өмүрдүн агысы менен агуу эмес, жаганы табуу дейт да адам. Жаганы табуу билүү керек дейт. Ага берүү эмес, яны адам баласы өзүнүн бул өмүрде орнун билүү керек. Жана бүгүнкү биздин тахарыбызда сол го. Адам бул өмүрүн кайда бара жатыр, кайда кетип бара жатыр. Бул дүйнөгө эмне үчүн келди? Эмне үчүн өмүр сүрүп жатырбыз? Эртең баратын жерибиз кай жер? Ошол жакка барганда жагдайыбыз кандай болот деген сыяктуу. Бул адам баласынын жанагы осу өзүнүн Кудайдын берип аткан жасында өмүрүндө сону өмүрүндө дурус иске асыра билүү негизги максаты. Ал энди мүшө жаста барынча абай болуу керек деп жатат. Сол канчалык дурус сактанып жүрүү керек? Я, сактанып жүрүү керек албетте. Түрлүк кауп-катер, бале жала деген энди аяк астынан болот го. Сондуктан бул жанагы 13 жашында балигат жашына толот, кээ бир жанагы биздин балигат жашы деген бар, акыл эси толгон убакыты.
ақ пен қараны ажыратын уақытта сол жаңағы балиғат жасқа келгеннен бастап ары қарай оған шариғаттың негізгі талаптары оған міндет бола бастайды, парыз бола бастайды негізгі сала. Яғни Құдай Тағала бізге адам баласына жаратқаннан кейін өзінің жолын көрсеткен. Мына жол ақ жол, мына жол қара жол. Егер сен де қара жолмен жүретін болсаң, өз құрдымға кетесің. Ал сен мына Құдайдың жолын көрсеткен тура жолмен жүретін болсаң, сен де Құдай Тағала екі дүниеде бақытқа жеткізеді деп. Сол үшін жаңағы бұл адам баласы сол әрбір кезеңде 13 жасынан 3 жасына келіп отырған кезде Құдай Тағала сиынып, тәуба деп шүкір деп, сол бойынша өзінің бір жақсылыққа тәрбиелесін деген мақсатта біздің қазақ ата-бабаларымыз сол шығарған ба деп ойлаймын. Мысалы жаңағы біздің осы қазақтың салт-дәстүрінде барған 3 жасында бірдеңесін садақа қылып, Құдайға сиынып, тәуба деп сондай бір Құдайға шүкіршілігін білдіріп атады. Осы тұста енді бәле жала деп айтып қалдыңыз, көз тию деген дүние бар, иә? Көз тию деген түсінік бар, енді осы дін тұрғысынан не дейді, қалай қорғану қажет? Көз тию деген әлбетте кез келген бір нәрсеге бір қатты адам таңданып соған ететін болса, әсіресе кішкентай балаларға сол қатты таңданып сондай бір нәрселер жасайтын болса, сол адамның көзі тілі тию мүмкін. Сол бала көз тию мүмкін. Сондықтан көз тию деген нәрсе бар. Сол мұсылман адам сол үшін біз дәрет алып жүреміз, таза жүреміз, дұғамызды оқып жүреміз. Мысалы мұсылман бес уақыт намаз оқыған кезде, дұғаларын оқыған кезде осы нәрселердің барлығы сол нәрселерден аман болады. Яғни жаңағы күнделікті айтатын жатар кезде, тұрғанда, жүргенде, жолға шыққан кезде кез келген жерде айтатын дұғаларды айтып Құдайға сиынып, оны әлбетте жаңағы араб тілінде айта алмаса да қазақ тілінде жалбарынып Құдайдан тілеп жүрсе, Алла Тағала оны бәле жаладан аулақ қылады. Жақсы, Бауыржан мырза, сізге бүгін бізге келіп сұхбат бергендігіңізге үлкен рахмет. Енді өте ауқымды жақсы сұрақтарды қозғадық деген үміттеміз. Енді біздің сұхбат соңында бір кеңестеме қояйық, біздің көрермендерімізге өзіңіздің қажет деген ұсыныстарыңызды айтып кетсеңіз. Жақсы, енді бір жаңадан бері айтып атқан негізгі бүгінгі былай негізгі тақырыбымыз жақсы екен. Мынау адам баласының өмірде өзінің орнын білу, өзінің жаңа бағыт-бағдарын айқындай білу, өзінің алдына бір мақсат қоя білу деген жақсы тақырып. Кез келген қазіргі адамдардың көпшілігі бақытты болғысы келеді. Жақсылыққа жеткісі келеді. Сол жақсылыққа жету үшін адам баласы бұл дүниеде қолынан келгенше әрекетін жасау керек. Әрекет, әрекетіне қарай берекет. Ал енді Алла Тағала адам баласына жаңа айтып отырмыз, нәпсі берді және ақыл берді. Сол нәпсімізді ұстайтын нәрсе ол ақыл. Ақылымызды құрықтап, жақсылап тәрбиелеп, жаңағы Ыбырай Алтынсариннің бір керемет ұстазы, қазақтың ұстазы, әдебиетшісі айтқан сол кісінің сөзі бар ғой. Сен де бір кірпіш дүниеге кететін тапта бар қалан дейді. Яғни бұл өмірде біз кез келген адам баласын бір ғимараттың бір жақсы бір кірпіші болып қаланса, бұл өте керемет қой, қоғамға пайдасын тигізеді, ұстап тұрады. Сол нәрсені адам баласы бұл дүниеде өзіне жақсылыққа қол жеткізсе, өзінің адами қасиеттерін, құндылықтарын жоғалтпаса, өзінің Құдайдың алдында бір құл екенін мойындаса, Құдайдың айтқанымен жүрсе, сонда ғана иншалла екі дүниеде бақытты болады деп айтар едім. Тамаша, жақсы, рахмет сізге үлкен. Енді таңғы хабарға осылай бізге келіп, тамаша сұхбат беріп, керемет кеңестеріңізбен бөліскеніңізге, құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта болған Бауыржан Жұмабеков, Өскемен қалалық орталық мешітінің бас имамы. Ал қазір кезекті бейнебаян тамашаласақ.